Ал көктемгі егіс науқаны қарсаңында елімізде жанар жағармай бағасы бірден 5 теңгеге қымбаттап кетті. Осылайша литрі 146 теңгеден берілуі тиіс жеңілдетілген сұйық отын қазір 151 теңгеден сатылып жатыр. Бұған Қарағанды облысының диқандары наразы. Баға негізсіз көтеріліп отыр дейді олар. Шаруалардың шағымын тілшіміз Ардақ Асылханұлы тыңдап қайтты. Қысы 6 айға созылатын арқаның диқандары дәнегу науқанын тек мамыр айының соңында бастайды. Бірақ шаруалар қазірден дабыл қағып жатыр. Жеңілдікпен берілетін жанар жағармай бағасы сәуір айында бірден 5 теңгеге қымбаттап кеткен. Себебін сұрап энергетика министрлігіне хат жолдағанмен еш жауап болмады дейді фермерлер. Министерство энергетики не объясняет. Энергетика министрлігі бағаның не себепті өскенін түсіндірмей отыр. Ведомствоға бірнеше рет депутаттық сауал жолданды. Ауыл шаруашылығы министрлігі хат жазды, бірақ жауап жоқ. Енді науқанның нағыз қызатын шағы мамыр айында тағы қымбаттай ма деп қауіптеніп отырмыз. Биыл Қарағанды облысы бойынша көктемгі егіс жұмыстарын жүргізуге 18 мың тонна жанар жағармай керек. Ақшасы және отын сақтайтын қоймасы бар ірі шаруашылықтар наурыз айында арзан бағамен жеткізіп алыпты. Ал ұсақ шаруашылықтар әдеттегідей қымбат қорынып отыр. Наурыз айына бөлінген 2000 тоннаны біз қазір қабылдап алдық. Литріне 146 теңгеден наурыз айына келіп түскен болатын. Ал сәуір айына акциздің көтерілуіне байланысты жоғарылайды деген жоба болып жатыр. Енді оған бүгін шартта келісімшарт жүргізіліп жатыр. Енді оны ресурс держателдер береді. Енді оның нақты себептерін айта алмаймыз. Шымкенттегі мұнай өңдеу зауытының жұмысы уақытша тоқтатылғандықтан ертең отын тапшылығы болуы да әбден мүмкін дейді диқандар. Қалай дегенмен де министрлік өкілдері бір мәмілеге келіп бағаны төмендетеді деп үміттенеді шаруалар. Айта кету керек, биыл арқа диқандары 980 мың гектар алқапқа дәнді дақыл сіңіреді. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, хабар 24, Қарағанды облысынан.